Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Айдана Мәулен қызы. Өздеріңізге мәлім, жолдаудан кейін президент Қасым Жомарт Тоқаев бірнеше министрлікті қайта құрды. Үкіметтің құрамын жаңартты, кей министрлер өз тағына қайта отырды. Бірқатар облыс әкімі ауысты. Толығырақ тілші тарқатады. Ендігі 5-ші күн елдегі ауыс-түйіс жалғасуда. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауынан соң көпшілік күткендей үкімет басы Әлихан Смайыловты отставкаға жібермеді. Ол премьер-министр қызметінде қалды. 2022 жылдан бері Смайылов министрлер кабинетін басқарып отыр. Биыл 30-ші наурызда үкімет басшысы лауазымына қайта тағайындалғанды. Жолдаудан соңғы жаңалық Тоқаев жаңа министрліктерді құрды. Осылайша үкімет құрамы 21 министрліктен тұрады. Жаңадан тағайындалған министрлер туралы бұған дейін айтқан болатынбыз. Бүгін Ақорда экология, геология және табиғи ресурстар министрі лауазымына Ерлан Нысанбаевтың кандидатурасын ұсынғанын хабарлады. Парламент мәжілісі Нысанбаевтың кандидатурасын бір ауыздан мақұлдады. Айта кетейік, Нысанбаев үшін бұл жаңа сала емес. Бүгінге дейін ол экология вице-министрі қызметін атқарып келгенді. Ал осыған дейін экология министрі болған Зүлфия Сүлейменова мен мәдениет министрлігін басқарған Асхат Ораловтарға министрлер кабинетінен орын бұйырмады. Себебі үкіметтің құрамы толық жасақталды. Кезек әкімдерге келді. Премьер-министр Жамбыл өңіріне барып, су жаңа әкімін таныстырып келді. Ауыл шаруашылық министрі орын босатып берген Ербол Қарашөкеев енді Жамбыл облысын басқаратын болды. Ал осы аймақты басқарған бұрынғы әкімі Нұржан Нұржігітов су ресурстар және ирриграция министрі қызметіне тағайындалғанды. Астанаға қоныс аударған соң су министрінің алдында атқаратын міндет көп. Сондықтан мемлекет басшысының шешімімен арнайы министрлік құрылып отыр. Әкімдік тиісті министрлікпен бірлесіп, су шаруашылығы объектілерін күрделі жөндеу, ирригациялық желілерді реконструкциялау, су қоймалары салу жөніндегі жедел шаралар қабылдау қажет. Жас өркендегі гидро құралды біз жаңғыртуға үкімет резервінен ақшаны бөлдік. Соны енді тиімді игеру керек. Сондай-ақ, келесі жылы елде 3 ірі су қоймасы салынбақ. Бұл да министр Нұржігітовтің мойнындағы шаруа. Келесі жылға тағы да 3 ірі су қоймасын салу бойынша да бюджетке біз тиісті қаражатты көздеп қойдық келесі жылды. Сонымен бірге жергілікті бюджет есебінен де шағын су қоймаларын салу керек. Сол вегетация аралық кезеңінде суды жинауымыз керек. Су үнемдейтін технологияларды белсенді пайдаланып, гидротехникалық құрылыстарды, магистралдық каналдарды, бетондауды жұмыстарын ары қарай жүргізу қажет. Сонымен бірге көршілес елдермен бірлесіп, трансшекаралық су көздерін пайдалану бойынша тиісті іс-шараларды қабылдауымыз керек. Ақмолалықтар да жаңа әкімімен танысып жатыр. Экс-министр Марат Ахметжанов Ақмола облысының әкімі лауазымына тағайындалды. Осылайша бас полиция міндетін атқарып келген Ахметжанов енді өңірді дамытпақ. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейінгі Ақмола облысының әкімі болған Ермек Маржықпаев туризм және спорт министрі креслосына жайғасқанды. Айтпақшы, Ералы Тоғжанов тағынан түсіп қалды. Ол президенттің жарлығымен Ақтөбе облысының әкімі қызметінен босатылды. Ералы Лұқпанұлы облысты бір жыл ғана басқар. Ақорда Тоғжановтың орнын суытпай Ақтөбе өңіріне су жаңа әкім қылып Асхат Шахаровты тағайындады. 45 жастағы Шахаров Ресейдің Орынбор қаласында туған, кейін Ақтөбе өңіріне көшіп келген. Дзюдо мен самбодан спорт шебері. Әлем чемпионатында аталған спорт түрлері бойынша жүлделі орындары да жоқ емес. Ақтөбе қаласының әкімі болған. Енді міне облыс әкімдігін қолына алып отыр. Сондай-ақ атышулы Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов те жылы орнымен қоштасты. Жоғары жақтың шешімімен Ғабит Сыздықбеков Шымкент қаласының әкімі лауазымына тағайындалды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Тыйым салу мәселені түбегейлі шешпейді. Осылай деген қоғам белсенділері электронды темекіге тыйым салуға қарсы наразылықтарын білдірді. Олардың пікірінше, денсаулық сақтау министрлігінің ұсынысы жағдайды ушықтырып, көлеңкелі импорт пен заңсыз сауданың көркін қыздырады. Сюжеттен көрейік. Тиімсіз тыйымдарға қарсы петицияға 100 мыңнан астам адам қол қойған. Бұл мәселе үкімет мінберінде қаралуы тиіс деген сөз. Қоғам белсенділері айласы көп, пайдасы жоқ тыйымдар халықтың титығына тиіп шаршатты дейді. Потому что это мера по запрету вейпов. Вейпке тыйым салу шарасы 1 миллионға жуық қазақстандыққа қатысты болып отыр. Бұл адамдар кезінде темекіден бас тарту үшін вейпке көшті. Ал тыйым салу бастамасын көтергендер осы кісілерге қарсы жұмыс жасауда. Құдды бір темекі өнімдерін өндірушілердің сөзін сөйлегендей. Электронды темекі саудасын қыздырғандардың айтуынша, заң дайындалымындағы вейпке толықтай тыйым салынса, көлеңкелі импорт көлемі бірнеше есе артады. Мысалы, Ұлыбританияда шылым шегетіндердің санын азайту үшін әрбір 5-ші тұрғынға вейп тегін таратылады екен. Жаңа Зеландияда да жағдай біздікінде емес. Там не так давно было введено новое
Ол жерде жақында жаңа заң қабылданды. Заңға сәйкес темекі өнімдерін 2015 жылдан кейін туған балаларға сатуға түбегейлі тыйым салынады. Яғни әңгіме электронды темекі жөнінде емес, темекі өнімдері жайында. Жаңа Зеландиядағы министрлік темекі тұтынатын адамдарды 2028 жылға дейін баламалы темекі өнімдеріне көшіреміз деген шешім қабылдаған. Түтіні будақтаған вейптер қарапайым темекіден бірнеше есе зиян екенін дәрігерлер де айтудан кенде емес. Ал электронды темекі сатушылары саудаға кедергі келтірмей, осы саланы жайына қалдыру керек деген пікірде. Декларацияланбаған вейптарды елге заңсыз алып кірмек болған деректер де жиі кездеседі біздің елде. Жақында халық қалаулылары да электронды темекіге толық тыйым салу мәселесін көтерген еді. Алайда салдары экономикаға кері әсерін тигізбесе игі еді. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТТК42 телеарнасы. Маңғыстауда су тұшыту зауытының құрылысы басталды. Шөлдаймақтағы күн тәртібінен түспей тұрған проблема өте өзекті. Егер жаңа зауыт іске қосылса, жаңа өзен халқы кестеме демес, үздіксіз тіршілік нәрімен қамтылатын болады. Толығырақ келесі бейне сюжетте. Қуаттылығы тәулігіне 50 мың текше метр болатын Тоқмақ жеріндегі теңіз суын тұшыту зауытын салу Жаңаөзен қаласы халқының ауыз суға деген қажеттілігін толық қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Қазір мұнайлы шаһардағы тұрғындар Еділ суын Қиғаш өзені арқылы Астрахан Маңғышлақ құбырынан алып тұтынады. Бұл Атырау және Маңғыстау облыстарындағы бірқатар елді мекендердің халқы үшін судың жалғыз орталықтандырылған көзі. Су тұтыну көлемі халық санының өсуіне және жаңа кәсіпорындардың пайда болуына байланысты жылдан жылға артып отыр. Бұл жоба екі кезеңнен тұрады. Біріншісі бұл жаңағы инфрақұрылым салу, яғни осы жерден жаңа өзен қаласына дейін су құбыры тартылады, лэп тартылады, басқа да тиісті инфрақұрылым жұмыстар. Оған біз өзіміздің жаңа өзен қаласында орналасқан сервистік мекемелерді тартатын боламыз. Сонымен қатар екінші бөлігі бұл жаңағы су тұшыту зауыты өзі. Оның басында тұрған басқаратын араб елден келген Метита деген ірі компания, дүниежүзінде танымал компания, бұл да бірнеше осындай жобаларды іске асырған. Осы жобаның аяқталу мерзімі қазір оны сол баяндамадан біз естідік. Келесі жылдың 90 айы және 25 жылдың бірінші жарты жылында мына су тұшыту зауыты өзінің жобаланған көрсеткіштерге шығады деп сеніміміз. Су тұшыту зауытының құрылысы өңір үшін жүздеген жаңа жұмыс орнын қалыптастырады. Құрылыс кезеңінде 240-тан астам адам, ал зауыт жұмысын бастаған соң 100-ден астам тұрғын жұмыспен қамтамасыз етіледі. Маңғыстау облысының дамуының өзекті бір мәселелерінің бірі бұл тұтынушыларды, тұрғындарды және өндіріс орындарын, мекемелерді сумен қамтамасыз ету. Және де соның ішінде тұрғындарды сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесі. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Маңғыстау облысына іссапармен келген кезде осы мәселені бірінші кезекте шешу жөнінде мемлекеттік органдарға, үкіметке, жергілікті атқарушы органдарға тапсырма берген болатын. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау барысында облыста бірнеше жоба жүзеге асып жатыр. Соның ішінде республикалық бюджеттен бөлінген қаражатқа, облыстық бюджеттен және де жеке кәсіпкерлердің бөлінген қаражаттарына іске асып жатырған жобалар өзінің нәтижесін береді. Қазіргі таңда бұл жұмыстар жүйелі түрде іске асып жатыр. Бұл өз кезегінде әкімдіктің енгізген ұсынысы бойынша екі жерден жылыжайларды дамытуға және мал шаруашылығын дамытуға екі жерден су алатын мүмкіншілік болады. Сонымен қатар бұл қазір Астрахан Маңғышлақ су құбырынан алып отырған су көлемімен бірге осы тәулігіне 50 мың текше метр су берілсе, жаңа өзен қаласының тұтынушыларын және басқа да елді мекендерді сумен қамтамасыз етуге үлкен мүмкіншілік болады. Жаңа зауыт іске қосылған күннен бастап өңірдің әлеуметтік даму саласында стратегиялық маңыздылығы жоғары болатыны сөзсіз. Құрылыс жұмыстарын 2024 жылдың соңына дейін аяқтап, 2025 жылдың көктемінде зауытты жобалық қуатқа шығару жоспарға енгізіліпті. Жасұлан Мұқанов, Нұрдәулет, арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан.
Батыс Қазақстан облысында бұл 13 мыңнан астам оқушы мектеп табалдырған алғаш рет аттады. Бірақ өңірде білікті мамандар әлі де тапшы. Әрі апатты мектептерде азаяр емес. Ал шенеуніктер бірер жылда бұл мәселені де шешеміз деп сендіреді. Толығырақ алдақ сюжетте. Шенеуніктер осы мақсатта ауылдардағы шағын жинақты мектептерді көбейтпек. Бұл іске өңірдегі мұнай-газ кешен игеруші компаниялардың аймақтық әлеуметтік мұқтажына бөлінетін қаржысы жұмсалады. Осы бастама аясында Жалын ауылының балалары биылғы жаңа оқу жылында жаңа мектепке аяқ басты. Құрылыс биыл көктемде басталған 54 орындық ғимарат 4 айда салыныпты. Бүкіл жабдығы сай пәндік кабинеттерді көрген оқушылар қуанышы мен өкінішін де жасыра алмады. Бұндағы мектептердің барлығында кабинетінде жасақталған көптеген құралдар бар. Бұрынғы мектебімізде көрмеген заттар бар. Мен кішкене өкінішім бар, мен что осы 9 сыныпқа келгенде осы мектепке көшіп жатырмын. Мен егер де маған мүмкіндік беретін болса, мен осы мектепте 4-5 жылдай оқығым келер еді. Балалар бұған дейін жазғы лагердің бейімделген ғимаратында оқитын. Енді бұл қиындықта артта қалды. Бүгінде өңірде осындай шағын жинақты 15 мектеп салынып жатыр. Ал жайлы мектеп жобасы бойынша 18 білім ошағы бой көтермек. 2023 жылы 9 мектептің құрылысы басталып, 2024 жылы іске қосылады деп, ал 2024 жылы қалған 9 мектептің құрылысы басталып, 2025 жылы қалған 9 мектептің құрылысы іске қосылады деп есептеп отыр. Осы мектептердің құрылысы аяқталған кезде облысымызда 3 ауысым мектептердің мәселесі толық шешіледі. Дегенмен бүгінде облыста апатты жағдайдағы 12 мектеп бар. Тағы 9 білім ордасының оқушылары 3 ауысыммен оқиды. Бұл аздай мамандар да тапшы. Педагог, психолог, логопед, дефектологтар жетіспейді. Ал 10 мектеп биылғы оқу жылына әзір болмады. Шенеуніктер бұған мердігерлерді кінәлейді. Өйткені жарты жылда аяқталу тиіс күрделі жөндеу 1,5 жылға, ал кейбір білім ошағының құрылысы 4 жылға дейін созылыпты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының Сырым ауданында дәрігерлер жетіспейді. Бұл туралы аудан әкімі Жұмагелді Батырниязов өңірлік коммуникациялар қызметінің брифингінде мәлімдеді. Сондай-ақ аудан басшысы ауыл шаруашылығының даму қарқынын, құрылыс, бизнес жобалар және жалпы Сырым ауданының әлеуметтік экономикалық дамуы туралы хабарлады. Толығырақ алдағы сюжетте. Сырым ауданының әкімі Жұмакелді Батырниязов өз баяндамасында атап өткендей, ағымдағы жылы өткен жылмен салыстырғанда ауданда өнеркәсіп өнімінің көлемі 45% өсіп, шамамен 360 миллион теңгені құрады. Ауыл шаруашылығы саласында өндіріс көлемі 8 миллиард 193 миллион теңгені құрады. Аудан бойынша 2023 жылы егілген ауыл шаруашылық дақылдарының жалпы көлемі 24705 гектарды құрады. Соның ішінде дәнді дақылдар көлемі 13448 гектар, майлы дақылдар 9379 гектар. Мал азықтық дақылдар, бұл екпелі шөптеріміз 1878 гектар орап отыр. Осы жылға арналған аудан бюджетінің жалпы көлемі 6 миллиард 243 миллион теңгені құрайды. Кәсіпкерлікті қолдаудың мемлекеттік бағдарламалары аясында 42 адам өз бизнесін ашуға немесе дамытуға мүмкіндік алды. Оған 678,5 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар биыл 12 жоба инвесторлар арқылы жүзеге асырылуда. Оларды іске асыру кезінде 224 жаңа жұмыс орнын құру жоспарланған. Сондай-ақ аудан басшысы жолдарды жөндеу бойынша ауқымды жұмыс жүргізіліп жатқанын атап өтті. 42 жерлесіміз 678 миллион теңге көлемінде несиелер алып, кәсібін ашуға немесе одан ары дамытуға мүмкіндіктер алды. Биылғы жылы кәсіпкерлер мен инвесторлар арқылы жалпы құны 5 миллиард теңгеден астам 224 жаңа жұмыс орнын ашумен жоспарланған 12 жоба жүзеге асырылды. Бұлардың ішінде енді автокемпинг құрылысы, жанар жағармай бекеті құрылысы, мейрамхана, бордақылау кешені және тағы да басқа жобаларымыз бар. Бүгінгі таңда ең өзекті мәселелердің бірі мамандардың, атап айтқанда дәрігерлердің жетіспеушілігі. Алайда ақылатты абзал жандардың тапшылығын шешуге ниеттіміз, дейді Жұмагелді Батырниязов. Бүгінгі күні дәрігерлерге кадр мәселесі өткір тұрған мәселелердің бірі. Бүгінгі күні ауданда аурухана, акушер, гинеколог, педиатр, хирург, анестезиолог, реаниматолог, онколог және жалпы тәжірибе дәрігер мамандарының жетіспеушілігі туындап отыр. Бүгінгі күні ауданға бір терапевт дәрігер келіп жұмысқа орналастырып, жыл соңына дейін жаңадан хирург, анестезиолог, травматолог дәрігерлердің келуі жоспарлануда. Қазір ауданда 22 мектеп, 1 колледж, 3 қосымша білім беру ұйымы және 3 балабақша жұмыс істейді. Аудан орталығында 400 орындық мектеп-лицей салу жоспарланған. Сондай-ақ Жырақұдық және Құспанкөл ауылдарында 60 оқушыға арналған бастауыш мектеп ғимараттарын салу жоспарда бар. Айдана Каримова, Нұрлан Кунаш, Асылбек Бекенов, ТДК 42 телеарнасы.
Орал қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен Қазақстан халқының тілдері күні мерекесіне арналған қалалық тілдің мерейі, елдің мерейі атты дәстүрлі тіл фестивалі өтті. Шараға қала әкімінің орынбасары Мерболат Нұржанов қатысып, құттықтау лебізін арнады. Мерекелік шараға келгендер алдымен арнайы ұйымдастырылған көрмені тамашалады. Көрмеге аймақтағы тіл жанашырларының сүбелі еңбектері қойылыпты. Мұнан соң көпшілік күткен салтанатты шара шымылдығын алаш этно-фольклорлық ансамблі тұрып, жиналғандар өңірдегі тіл саясатын іске асыру жұмыстарының қорытындысы бойынша дайындалған бейнероликті көрді. Орал қаласы әкімінің орынбасары Мирболат Нұржанов пен облыстық мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасы басшысының орынбасары Тілек Габдушев құттықтау сөз сөйледі. Заңның талаптары мен қағидаларын ескеріп, әр жылдары тілдерді қолдану мен дамытудың мемлекеттік бағдарламасы бекітілді. Тіл өткен тарихпен ғана емес, бүгінгі мен болашақтың байланыстыратын құрал. Тілдің тұғыры да, тағдыры да бесіктен, отбасынан басталады. Отбасында ана тілінде сөйлеп өскен бүлдіршін тілге деген ықыласы терен. Құрметті биік болады, деді мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Бұдан соң өңірде мемлекеттік тіл мәртебесін дәріптеумен насихаттауға зор үлесін қосып жүрген тіл жанашырлары марапатталды. Олардың қатарында тіл мәртебесін дәріптеп жүргендер, ақын жазушылар мен ғалымдар және журналистер бар. Өткізудегі негізгі мақсат жалпы тілді құрметтеу және тілдің құрметін арттыру. Біріншіден тілді құрметтеу деген бағытта тілді құрметтеу үшін әр мысалы қазақ өзін құрметтеу керек. Өзін құрметтеген тілін құрметтейді, тілін құрметтеген елін құрметтейді. Ұйымдастырушылар мемлекеттік тілді насихаттайтын түрлі шаралардың ұйытқысы: байқаулар, сайыстар, акциялар, форумдар, ақындар мүшәйрасы, көрмелер, дөңгелек үстелдер, бейне байқаулар мен онлайн шаралар, сондай-ақ танымдық дәрістер өткізіпті. Бұл фестивальде біздің қаламыздағы жыл бойына өткен іс-шараларға атсалысып қатысқан тіл жанашырлары, сонымен қатар біздің қаламыздың зиялы қауым өкілдері, жазушыларымыз, ақындарымыз қатысып отыр. Бұл алдымен мемлекеттік тілді ел аумағында басқа да этнос өкілдеріне дәріптеу. Бізде мемлекеттік тілде оқытатын мектептерде білім алып жүрген әртүрлі ұлт өкілдері баршылық. Сондықтан да мұндай жүйелі жұмыстар мен шаралар жиі жүргізілуі тиіс, дейді тіл жанашырлары. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Орал спортшылары Олимпиада комитетінің медальдарымен марапатталды. Қазақстан Республикасының ұлттық олимпиадалық комитеті Қазақстандағы олимпиадалық қозғалыстың 30 жылдығына орай өңірлерде іс-шаралар өткізуде. Мереке аясында олимпиадалық резерв мектебінің жанында жергілікті спортшылар мен жаттықтырушылардың қатысуымен салтанатты жиын өтті. Елімізді дүние жүзіне танытып келе жатқан жетістігіміздің бірден бірі спорт саласы арқылы екені белгілі. Өңір спортшылары осы үдеден шығып, талай байрақты додада топ жарып жүр. Жүлдегер атанып, жігерін одан әрі жанып жүргендер де жетерлік. Қазақстан ұлттық олимпиада комитетінің спортшыларға арналған марапаты ең жоғары марапаттардың бірі. Ұлттық спортты дамытуға қосқан үлесі үшін бірқатар спортшылар мен жаттықтырушылар олимпиада комитетінің спорт департаментінің директоры Елсияр Қанағатовтың атынан медальдар мен алғыс хаттармен марапатталды. Олардың қатарында Батыс Қазақстан облысы бойынша байдарка мен каноэде есу федерациясының президенті Юрий Казанин бар. Спасибо руководящему нашему. Тәуелсіздік алған 90-шы жылдардан бастап төл спортшыларымызды тәрбиелеп, төрткүл дүниеге танымал еткен, талай саңлағымызды толағай табыстарға жетелеген ұлттық олимпиада комитеті 30 жылда талай спортшы көп байрағымызды биікте желбіретті. Батыс Қазақстан облысының өзінен әр жылдары Екатерина Ларионова, Анель Давлетова, Асланбек Сармалиев сынды дарабоздар шықты. Олимпиада комитетінің өкілі спортшылар мен жаттықтырушыларға еңбектері мен қазақстандық спорттық дамуына қосқан үлестері үшін алғыстарын білдірді. Ол спортты дамыту деңгейі жалпы ел дамуының маңызды көрсеткіштерінің бірі екенін атап өтті. Ұлттық олимпиада комитетіне 30 жыл, сондықтан олимпиада комитетінің басшыларының шешімімен біз өңірлерге барып, осы қазақ елінің спортына жалпы өзіміздің еліміздің даңқын шығарып жүрген даңқты спортшылар, жаттықтырушыларға, ардагерлерге, сол спорт саласын қолдап жүрген мамандарға өз рахметтерімізді айтып, марапаттап, алғыс хаттарымызды тапсырып жатырмыз. Жақында біздің спортшылар Қытайда, Ханчжоу қаласында ағымдағы жылдың 43-ші қыркүйегі мен 8-ші қазаны аралығында өтетін 19-ші жазғы Азия ойындарына қатысады. Айдана Каримова, Нұрлан Кунаш, Фасылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Қадірмен телекөрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Эфирде аман-есен жүздескенше.
Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.